Көріп отырсың ба? Жақындаса қорықпай. А, палуа! Ана сазан деген осындай болады. Келді, көрді ғой, ә? Зік еткізді ғой. Мына екінші сазан ба? Жарты сағаттың ішінде ба? Жарты сағат болған жоқ, иә? 15. 15 минутта. Сегіз қармақ қойдық па? Жоқ, ой. Так. Бос басында отырып жеу керек еді негізі. Міне. Балық деп, байқадың ба? Иә. Мына екі сазан жарты сағаттың ішінде. Жарты сағатқа жеткен жоқ, ғой. Бүгін екінші сериясын сәлден кейін саламыз дейсің. Ана не, болған кезде саламыз. Бәрін бір тексеріп. Өзіміздің каналдан түсіп жатыр. Каналда отырып. Шардараға барып, кәріп ұстап келіп, шарманда оны әкең осы мерін. Ақымақ. Шиктер түсіп жатыр, шиктер.